Өткен ойындарда өзінің есесін жіберіп алдық деп, бұл ойынға кереметтей дайындықпен келдік деген сенімменен Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы, Достық, Жайдарман топ. Түнделетіп Достық боп ағайын алдарыңа, жеңіске үмітпен біз де келдік. Жайдарман өмірімсің, сүйеді көңілім шын. Тек жеңіс алдымызда, қалғаны ұмытылсын. Кеш жарық, Шымқала! Бәрекелді, қымбатты достар, мереке құтты болсын! Қайтадан бір жіберші, кәне! Сен едің тәтті бейне, кетесің қатты. Ей, жігіттер, қараңдаршы, мереке, Жайдарман сағындыр. Ей, жіберген есемізді қайтаруымыз керек. Иә. Ей, сондықтан мына төрт кісіге, төрт әділқазы алқасына керемет сыйлығымыз бар. Ой, сыйлық бар ма, не, Ғалеке, бізде? Е, е, қымызымыз бар емес па? Ой, алып келейік та онда. Е, міне, кетті. Күйменен жіберейік, қымыз. Күймен жіберші, кәне. Бір қошемет ұрып қойыңыздаршы, қай бір. Жоқ, Ғалеке деймін да. А? Жоқ, неғып шығын болып, құр шығын болып қымыз беріп жатырық негізі біздер? Е, қымыз бергенде мына кісілер қазір біз ойнап боламын дегенше қымызды ішіп болмай ма? А. Ей, қымызды ішіп болған адам қайға жүгіреді? Соңға жүгіреді. Қандай цон, не айтып тұрсың? Ей, қымызды ішкен адам сәл мазаланып, қағазын алып қайда жүгіреді? Дұрыс қой, қағаз соңға жүгірмей ме енді? Ей, не айтып тұрсың, қандай цон? Ей, қымыз ішкен адам шамалы мазаланады. Е, біздің алдымызда шығып кеткен командалар не ойнап, не ойнағанын білмей, милары ашып, е, ең соңында кім жақсы ойнады, кім шоу істеді, кім биледі деген кезде Достық деп кубокты бері жібере салмай ма бізге? Е, сондықтан, жігіттер, көз тайдырмай. Бүгінгі ойында, Ғалеке, қалай болмасын кубокты алу керек. Е, оның өте оңай жолын таптым. Е, алдыңғы ойында байқадым, бір командалар шығады екен да, әдемі әдемі қыздарын алдына қойып қояды екен да, жюриді алдап кубокты алып кетіп қалады екен. Е, сондықтан мына екі қызды бекерден бекер шығарған жоқпын. Ұлжан, сен бүйтесің, ана төрт кісіні көрдің ғой, сол төрт кісіге кәдімгі көз жанарың лаулап қарап отыр. Ойынның соңына дейін саған бірдеңе қылып сынып, әйтеуір кубокты беретіндей қылып қой. Мен не істеймін? Сен халықты алдайсың. Халық жоқ қой. Халық жоқ болса, ертең бұл ойынды телеарнадан көрсетеді, Ютубқа шықпайды. Бірақ, а, Ютубқа шығу. Е, онда сен арттағы ана маңырап жүрген командаларды ал да, е, оларға дәрі бер, басын айналдырып дуал. Е, жүде болмаса Марат ағаның қасында тұрып, Марат аға. Е, өзіміз емін еркін рахаттанып, қыздарсыз. Ғалеке, мына өкіметке ырза болып отырмын. Неге? Мынау о карантин басталған кезде, білесіз ба, Аха. артынан тойхананы тығып кіргізіп, ішінде пердені жауып қой, той істеп жатыр еді ғой. Иә. Мына байқағаным, бір ай алдын, соңғы кезде жаман қысып тастады халық, тойды істетпей, артынан да кіргізбей, тып тыныш болып қалды, халық басып тастады ғой. Иә, бірақ, ә, бірақ сонда да халық молодец, е, ырзамын халыққа кәдімгідей. Не, халық молодец болғанда, Ғалеке. А? Ей, ойлансаңыздаршы, бір ай алдын ораза болған жоқ па? А, е, бірақ сонда да карантинде халық жатқан жоқ қой. Е, просто бұл жерде өкіметтің басы істеп кетіп тұрған жоқ па? Оразада басып жатқан жоқ па халықты? Е, қойыңдаршы, жігіттер. Е, Ұлжан, не қылдың, алдайын дедің ба бір? Иә, үшеу алданды, біреу қалды. А, ол кісі Азакеңнің алдануы қиын. Е, Азакең деген жақында ғана Меккеге барып келген адам ғой. Әумин, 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 әумин. әумин. Шынымен барып келген ба? Е, білмеймін, барсын деген ниетпен айтып отқан шығармыз. Е, Гүлжан, сен не қылдың? Мәкең дайын. Е, конечно, дайын болады. Е, ол кісі деген үйленбеген, боп бойдақ адам. Ой, бос қарасаңшы. Ой, бой. Е, Ғалеке, бастай береміз ау. Неге? Өзім алданайын деп жатырмын мен аналарға. Ой, Че? Ғалеке, онда А? халыққа бөлінген ақша ұқсап жоқ болып кетейік мына жерде. Ойбай, саясат қырып кетті. Тамашалаймыз, егер де Марат Достаев ағамыз біздің командада ойнаса. Аза, мен мына командада ойнап жатырмын, екі қойсаң, иә. Я мама, я мама. Карантин басталмай тұрып тойға шығып жыртып жүрген жігіттер ақшаға қатты құнығып кетсе. Басқа тойды тойламасаң, тойлама. Көк Дәл воротадағы осындай әпшешкінің тойлар үйінде тойла. Басқа тойды тойламасаң, тойлама. Дәл Басқа тойды тойламасаң Жігіттер, ренжімеңдер, бұл жақта жаназа болып жатқан еді. Сені, сені, сені көргелі жаным қашан тебіренбеді. Хей, сені, сені, сені көргелі сезім тулап маза бермеді. Қымбат достар, сөз соңында енді бір керемет, бағаналы бері шоу істеп жатырық, енді Баян мен Әділқазы алқаларына керемет ән болсын. Қымбатты Әділқазы алқалары, жалпы Достық командасы жайдарман әлемінде ойнап жүргеніне 2-3 жылдай уақыт болды. Сонымен қатар бізде биыл ғана жақсы жаңалық, себебі республикалық премьер лига ойындарына жолдама алдық. Республикалық премьер лига ойындарына жолдама алған себебіміз бізге үлкен үлесін қосқан, бізге деген өзінің көмегін аямаған Марат Қамбарұлына алғыс білдіреміз. Сонымен қатар Жоқ, Әлеке, А? Бумердегі өлең емес пе не? Қоя тұршы, айтып алайын. Сонымен қатар, қымбат достар, біз бүгінгі кубокты басынан бастап айтып келе жатқандай, бұл кубок біз үшін өте маңызды. Бумер зор кинода деп. Тұра тұршы деймін, айтып алайын былайға. Ұнайды да маған. Біз үшін кубок өте маңызды, себебі республикалық деңгейде алғашқы рет ойнайын деп тұрғаннан кейін бүгінгі төрт бірдей кісінің бізге деген ыстық ықыласын білдіретін дәл осы кубок. Сондықтан қатты бүйтіп жалынып сұрамасақ та, бүгінгі кубокты бізге берсеңіздер. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы, Достық. Рахмет. Приятно болсын.